сәлеметсіңдер ме балалар, бүгін біз 579-ші есепті шығарамыз. Шебер жұмысты бір сағатта орындайды, ал шәкірттің күнін осы жұмысқа жіберетін уақытының екіден бірін құрайды. Ол шәкірттің сол кезде олардың әр қайсы бір сағатта жұмыстың қандай бөлігін орындайды, бір сағатта олар бірігіп жұмыстың қандай бөлігін орындайды, олар барлық жұмысты бірігіп қанша уақытта орындайды. Қара, шебер жұмысты 3 сағатта орындайды. Ол шәкірттің осы жұмысқа жіберетін уақытын екіден бірін құрайды десе, сол кезде шәкірт екі есе көп. 3 бөлу 2-ден 1, 3 көбейту. Мына жерде былай жазамыз. 3 көбейту 1 мен 2-нің орнын ауыстырады да 6 сағатта ол шәкірті бітіреді. Енді олардың әр қайсы бір сағатта жұмыстың қандай бөлігін құрайды десе, шебер. Не істейміз? 1 бөлу 3, 3-тен 1 бөлігін 1 сағатта. Ал шәкірт 1 бөлу 6, 6-тан 1 бөлігін 1 сағатта. Енді қара, олар бірігіп жұмыстың қандай бөлігін орындайды десе, 3-тен 1 қосу 6-дан 1, ортақ бөлімге келтіреміз 2, мына жерде 1, 6-дан 3, 2-ден 1. Сол кезде олар бірігіп 1 сағатта жарты бөлігін 2-ден 1 бөлігін орындайды. Енді олар барлық жұмысты бірігіп қанша уақытта орындайды десе, 2-ді бірігіп 1-ді 2-ден 1-ге бөлеміз. 1 көбейту орындары ауысады. 2-ді бірігіп 2 сағатта бітіреді.